Сәлем, біз бүгін 30 минутта пирог дайындаймыз. Так, кеттік, бізге ол үшін слоеное тесто, 3 алма керек, потом қант керек болады. Алмамыздың сыртын тазалап аламыз, ортасын тазартып аламыз да, алмамызды соломкаларға кесіп, оны бір чашкаға салып бастаймыз. Алмамыз қатты жұқа болмау керек, қатты тонкий болмау керек. Әдемі алмамызды турап алып, бұны біз үстіне 1-1,5 қасық қант қосамыз. Оны жақсылап араластырып, қант пен алма бір-біріне сіңіп, қант күшті сочный болу үшін оны шетке алып қоямыз. Ал енді бізге тестаны дайындау керек. Біз тестаны, слоеный дайын тестаны целыйын алмаңыздар. Жартысы бізге жеткілікті болады. Қалың қылдыруға болмайды. Равномерно жұқа қылып жаямыз. Одан кейін бұның екі шетінен біз полоскалар кесеміз. Ол полоскалар біздің пирогымызды әрлеу үшін керек болады. Егер менің рецептерім сізге ұнаса, обязательно лайк басып, подписка жасап кетіңіздер. Мне будет очень приятно. Егер ұнамаса да, я не откажусь от лайков. Так, енді кеттік. Тестамыздың үстінен кішкене сахарды себелейміз, одан кейін алмамызды саламыз. Алма уже қантпен бірге жақсы любовь болып қалды. Сол себептен уже распределять етіп, алмамызды тестамызға саламыз. Равномерно салып алғаннан кейін біз бұны күштілеп өреміз. Енді керемет өрудің әдістерін біле қоймаспын, бірақ осындай пойдет. Обязательно тіркеліңіздер. Менің каналымда өте көп қызықты рецепттер бар. Главное, олар оңай және тез жасалатын. Енді бұны күштілеп өргеннен кейін бізге бір жұмыртқа қажет болады. Ол жұмыртқаны біз жарып кесеге дайындап қоюымыз керек. Так, дальше что у нас? Біз өріп алдық, сосын кейін жұмыртқаны чик-чик деп мешать етіп аласыздар. Содан кейін біз оны жаңа әдемі өрілген тестамыздың бетіне жағамыз да 180 градусқа 15-20 минутқа саласыздар. Әркімнің пеші әртүрлі. Осындай румянистый пирог шығуы қажет. Дәмі обалденный. Пробуйте. Главное, что ол тез, на скорую руку, керемет дәмді.